Түс егер би ойнаққа болса толы, адамға ашылады қайғы жолы. Түсінде жылап жүрсе сынып сағы, табады мың қуаныш, шаттық тағы. Жоры сен енді бір түс кез келерде, пайдасы саған емес, өзгелерге. Жоруы адамына қарайтындай, айтылсын оған жору жарайтындай. Бір түсті көрген біреу болады бек, со түстен біреу кесел болады тек. Бұлардың бәрін біліп сабыр етің, сонан соң түсті жорып, тап ретін. Айт ашып, көрдің түстің қай райын, жориын шешіп айтып айырайын. Берді жауап отғырмыш кең ілімді, сөйлейін тыңда қойып көңілімді. Түсіме бір басқыштың қатысы бар, өзі тік 50 оның сатысы бар. Өрмелеп барады екем ана жаққа, басқыштың баспалдағын санамаққа. Басында атты адаммен қауышыппын, су берді ол қанып ішіп тауысыппын. Содан соң ұштым көкке ерінбестен, ауаға кетті сіңіп көрінбестен. Өгділміш айтты қызық іс екен деп, пайдасы өте жақсы түс екен деп. Жүрмесін жөнсіз ойға көңілің ауып, жоруға болады ғой иінін тауып. Түсінде көтерілсең бұ қылығың, көретін құрметің мен ұлылығың. Қанша көтерілсең көкке жедел, бақ дәулет көтерілер сонша бедел. Сатымен өрмелесең сол үшін де, ұлы атың жайылады ел ішінде. Жорушы түсті жақсы байыптаған, айтыпты дәлел сөзді сайып соған. Сатымен көтеріле жөнелгенің, бір-бірлеп көп құрметке бөленгенің. Кім қанша көтерілсе, сонша құрмет, құт дәулет бар байлыққа кенелгенің. Ыдыстан су ішкенің тоғарылып, жұлдызың кетеді екен жоғарылап. Көкке өрлеп, аспанға ұшып жағаласаң, тәңірім береді екен не қаласаң. Ой болса, деді отғырмыш торығаның, түсімде бұлай емес жорығаның. Бұ түсті жатып алып көрсең өзің, жоруың солай шығар жақсы сөзің. Сен үшін қымбат нәрсе дүние мал, сол болса тілегенің қалауыңды ал. Тәрк қып дүниені қашып шөгіп, жатырмын осы жерде азап шегіп. Жорыдың түсті шала алдыңдағын, бұ түсті мен жориын ал тыңдағын. Жүргенім саты өрмелеп бағаналы, тіршілік таусылмапты маған әлі. Сатының басына өрлеп жеткендігім, көрсетер бұ тіршілік өткендігін. Салт атты көтеріліп келді маған, су берді іштім алып болды ұнаған. Әкесі бар адамның ол атты адам, әкесін жоқ қылуды қолайттаған. Өмірдің ол жайнаған демін тияр, жүргізбей жаны бардың жолын қияр. Болды ғой су ішкенім қалағаның, осы деп ұзақ өмір балағаның. Рас ол су өмірдің жорамалы, ішкенім түк қалдырмай жарамады. Ішілмей жартысынан су қалғанда, қалар ед жарты өмірім бұ жалғанда. Ішкенім суды түгел есем боп тұр, тауыстым өмірімді есен боп тұр. Не дейді тыңда ақылды кісі дана, даналар сөзін сөздің түбі сана. Жарымын ішсе судың өмір өрі, таусылмай шақырады оны ілгері. Тауысып ішкен кезде суды түгел, қазылар өмір бітіп оның көрі. Жоғары көтеріліп көкке жетсем, аспанға араласып сіңіп кетсем. Көрінді ол жақ шыққанның жорымына, ол кетті оралмайтын орынына. Түсімде аян берді маған Құдай, өлімге дайындалам енді құлай. Осылай жору керек емес басқа, жорыдың сен басқаша ойлап босқа. Көңілді сен жұбаттың ең әрісі, келді өлім жоқ қой оның ем дәрісі. Байқашы, ей ақ көңіл, мына кепті, өлім кеп жер бетіне мола септі. Қаншама орда сарай тұрған мүлгіп, құрыды суырды өлім бәрін күл ғып. Қаншама ұлы әйгілі бектер көнді, өлім кеп жерге тығып бөктергенді. Қаншама жиған малың туырылған, өлім кеп тозаң болды суырылған. Емес қой өлім ғажап білсең күшін, туады тынысы бар өлім үшін. Жан мен тән өледі ғой, кім ұтады? Сол ғажап адам соны ұмытады. Қамсыз жан бір өлерін жай аңдайды, қаперсіз ұйқысынан оянбайды. Өлім хақ, шарасы жоқ шалай-балай, өлген соң болар екен халім қалай? Қам жеймін, біле алмаймын әдісімді, өлген соң Алла оңдасын әр ісімді. Күн кештім қанағатты парық етіп, рахат азап түнді жарық етіп. Ұстадым қолды қысқа жимай тауар, болмадым құмарлыққа көңілі ауар. Жүгімді ретке сап түлегенмін, күнәмді жеңілдет деп тілегенмін. Не дейді тыңда тәлім беретін ер, жаны ашып үгіт сөзін өретін ер. Бос болма, күнә жүгін жеңілдеткін, жіңішке қолың қылдан жеңіл өткін. Қиналып жата бермей істі бітір, өлерде бәрін ұмыт, жеңіл кеткін. Және айтты, мен кетемін күдер үзбен, келерсің өзім жүріп кеткен ізбен. Сөз айтам бірнеше ауыз салсаң зейін, оны сен ұмытпай жүр менен кейін. Тіріде мен мейірбан, менде ауыр хал, өлген соң сөзім болсын бұл бауырмал. Сөз осы, болма қамсыз, ей туыс дос, жай іске жас өмірді жіберме бос. Тура бол, тура жолды жоғалтпағын, со жолды ойыңа жет, оңалт тағын. Баршаға бауырмал бол, қылып ізет, ғибадат қыл да көңіл тілді түзет. Аз ойла, уайымды көп жалбарын, асықпа бос ашудың көк жалдарын. Ұмытпа бір өлімді күтпегіңді, ұмытпа бір өзіңді түп тегіңді. Сұқтанба дүниеге тереңірек, қалады ол, кетесің ғой сен еңіреп. Табын да құдіретке дайындалып, келтіргін елге пайда мойынға алып. Сөзде тұр, тура сөйле, ізі дара, кісінің сөзі жалған, жүзі қара. Жылы сөз, ашық жүзің, жағымды үнің, болғанда құт қонатын туар күнің. Сақи бол, елге жегіз ебін тауып, айыбын ашпа жұрттың жасыр жауып. Ашуды, құмарлықты бас тағы тый, нәпсінің тура тартқан тамырын қи. Пайдасын елдің тіле, сөзің өтер, елге жүк арта көрме өзің көтер. Байлықтың бәрін жұмса өзің үшін, ел қуант, соған құрбан білім күшің. Ер кісі жақсы айтыпты елден ерек, білімді ақылы мол өте зерек. Пайдалы кісі жұрттың төресі екен, бауырмал бола білсе өресі кең. Болады кісіліктің екі түрі, бауырмал жомарт адам тағы бірі. Жақсы айтқан ақыл ойға тоймағандар, көп пайда көрер содан таймағандар. Кім сақи, қайсы көрсет айтшы жайлап, өтейтін кісі ақысын жанын байлап. Күмісті жомарт емес жиып берген, сол жомарт елге жанын қиып берген. Мырза адам дүние мал таратады, аузына мұқым елді қаратады. Екі атақ дүниеде құрған сәулет, олардың бірі бедел, бірі дәулет. Мың жасап бұл атақты ап бергенде, хал бөтен бір құн өлім тап бергенде. Бек өсер жай халықтың арқасында, тізгіңді үзеңгімен тартасың да. Мал-мүлік елден жиып кертіп жерде, қартаяр бектің басы жетіп жерге. Бұл адам көп көшпелі өмір кешіреді, бір күн өлім келіп көшіреді. Көшер ел орда салмас сарай сайлап, жүргінші жолда жатпас жылдап айлап. Сен ойлан, өрмек жүзі ауыпты деп, қуанба көп қуаныш қауіпті деп. Өтеді жалған көзге ілінбейді, өлер күн алдын ала білінбейді. Тырнағы бұл өлімнің арбиып тұр, бүреді біз жүргенде жарбиып тұр. Дүние бір піскен ас кімдер тойып, жеді екен, сен-ақ айтшы мені қойып. Қызықты құмар қуып тояттама, тый тілді өсек айтпа қой оттама. Тыңдап ал зерек жанды сөзі кесте, Бәле жоқ осы сөзді тұтсаң есте. Құмартып қызық қуған болар тәтті, тәттінің сұрауы бар ертең қатты. Тәттінің дәмсізі бар балдың уы, биіктеп өскен құлап жерде жатты. Дүние сұлу қыздың қылығындай, байқа сен ол тұрғанда құлы қылмай. Сендейді талай желге суырған ол, патшадай бектер жанын қуырған ол. Өзіңді міне көздеп ашты аранын, жүрмегін қапы қалып, ей жараным. Бұ жалған қайтып алар берген сыйын, шашады жинағанды осы қиын. Көп күлген ақыры бір жылап тынар, қаншама сарай салсаң құлап сынар. Жалғанның құлқы жаман сырты бүтін, жарығы аз бықсығанмен қалың түтін. Құлпырып көріне алар бермей астар, көңілді бөле қалсаң тұсап тастар. Алдайды шекер беріп ішкізер у, ей дана, құт тұрақсыз осындай қу. Не дейді аяғын сақ басқан кісі, ойлап ал, ей дәулетті асқан кісі. Ой бөлме бұ жалғанға ертең қалар, көңілге сақтан босқа күйік салар. Айтыпты өте жақсы ерек кісі, білікті ақыл ойдың зеректісі. Жаңылып жабыспа құт шаужайына, сенім жоқ ол қарамас-ау жайыңа. Бақ дәулет бір көлеңке тыраңдаған, күн бойы бір орында тұра алмаған. Дін сыйла беделіңді биіктетер, зияны қу жалғанның тиіп кетер. Мәз болып қызық қума далимада, көп ойлап тілді келтір калимаға. Мас болған дәулетіне тосылады, ес кірсе көзден сора жосылады. Тыңдашы, не дер екен елдің бегі, сындарлап айтқандары ақыл тегі. Мас болса дәулетіне кім егерде, айығар зар еңіреп қара жерде. Күмпиген атаққа мас пақырыңда, көреді көр азабын ақырында. Мас болса байлығы мен баққа қарап, ол жаман мас болғаннан ішіп шарап. Мас болса егер адам ішкен шарап, ұйықтап тұрса мастық кетер тарап. Мас болса дәулетіне жарамайды, о мастық өле-өлгенше тарамайды. Атың құл естіме сен бектің ісін, қыла бер құлдығыңды епті кісім. Бұл өмір кетпес өлім тұзағынан, атағы бектің болмас ұзағынан. Неше мың жасаса да зордай толып, сом дене үгіледі бордай солып. Бір сөз бар тыңда осыған нұсқайтұғын, жалтармай ойға тоқып ұстайтұғын. Атқарған бар арманды шүлен ерсің, жетті деп төбем көкке шіренерсің. Өлмейтін өмір суын сімірсең де, бәрібір жер қойнына бір енерсің. Ей туыс, жөнді бір сөз асырайын, ей сырлас, сенен несін жасырайын. Жалғанда жан сүйсінер іс баршылық, байлық бар әсем нәрсе әдет қылық. Рахат ырыс қуып зар қаққасын, дүние жапты маған бар қақпасын. Дүние Алла ісінен жырақтатар, ол тияр жақсылық іс жырақ жатар. Даналар қорқады ғой соны сезіп, тәрік етіп дүниені кетер безіп. Біреуі тауды кезер үңгір торып, қақ суын қорек етіп шөпті сорып. Кейбіреу түз кезеді бойын жазып, Құдайдан қорқуды ойлап жүдер азып. Кейбіреу бүкірейіп кетер лағып, біреу жүр өрім-өрім сора сағып. Біреу жүр ас су ішпей қинап өзін, біреу жүр түн бойы ілмей көзін. Осылай тентірейді есі кірген, қаперсіз ұйқы басып біз ғой жүрген. Ағайын, сақта өзіңді тіре таған, бар билік қалады ғой сірә саған. Құмарлық нәпсіні жой жеңсін зерде, осылай ой парасат болған жерде. Екеуі жоғалтады ердің күшін, бой берсең қинап бағар соның үшін. Мінеки өліп барам аман болың, сенің де осы болар келер жолың. Жаманмен араласпа ізгілік тұт, жаман ат екі өмірде әкелер жұт. Не дейді момын адам ойы тұнған, өлімге алдын ала мойын сұнған. Міндетің жамандарға қарсы тұру, істеме жамандықты, ол да бір у. Білесің, ей, паң адам қалған жайды, өмірдің үйін өлім талқандайды. Ей, адам, мені сүй деп менмен деген, дайын бол, таяды өлім өңмен деген. Сен жүрсің бұл өмірден бап көргелі, өлім тұр сұғын қадап тап бергелі. Қайғы жеп барар жерге жиналамын, нәрсеге екі түрлі қиналамын. Қаламын бірі Аллаға табына алмай, екінші Құдай атын жадыма алмай. Кеп қалар бүгін ертең өлім жауыз, дұғаңа зар болармын жалғыз ауыз. Ей, туыс, ескер, дұғаң тисін бізге, келерсің сен де артымнан түсіп ізге. Мінеки, көріп тұрсың, халім осы, амал ет, ғибадат ал, тәлім осы. Келді өлім қайғы жұтып кетем міне, дайындал, сені де алар жетегіне. Зар жылап өмір жолын тауысармыз, біз қашан, Алла білер, қауышармыз. Сақ құлақ өлетұғын есіл ерге, өлерде зарлап ұрған басын жерге. Зар жылап өліп барам қайғы жастап, тәттіні дәмсіз қылар өлім ластап. Өлген соң екі айрық жол күтеді екен, қайсы жол әкетеді мені бастап. Ей, туыс, деді кеткен оралама, мені ойлап көңіліңді жаралама. Жылама менен кейін босама да, берік бол, осалдылық жасама да. Сабыр ет, көп жылама сүртіп көзді, бұл істі Құдай қылды, тоқтат сөзді. Қайт үйге, қайғыңды құр қалыңдатпа, қақтама көңіліңді жалынды отқа. Бәрін де айттым, қайғың жеңілдесін, бұ сөзді ей ұмытпа, көңілдесім. Бұл ақтық сәлемімді айтқан зарлап, айтып бер патшамызға алдиярлап. Жауабын берді Өгділміш сөзді бастап, қалайша кете аламын сені тастап. Осынша ауыр халде қалай бегім, қаласың жалғыз өзің асыл тегім. Отғырмыш айтты бар деп пәлендеме, ей ұлым, бар қамымды өзің жеме. Иемнің жады қолдар мені мұнда, қарасар қалдырмасты қайғы мұңда. Бір Құдай төксе нұрын алтын арай, барлық іс оңалады соған орай. Айтыпты тура кісі сөзін өрген, жіті көз іс білетін көпті көрген. Кісіге жәрдем берсе ием сеніп, бақ табар екі өмірді ол иемденіп. Құдайым нұрын төксе кімді байқап, сүреді ол екі өмірді төгіп шайқап. Бір Құдай елемесе тірі болып, ол жүрер ит бөрінің бірі болып. Отғырмыш айтты бір сөз сыйласымды, қайт деді аман боп тұр тый жасыңды. Өгділміш Отғырмышты құшты жылап, ол сүйді қос көзінің жасын бұлап. Ол жерден тұрып кетті буып белді, аттанып тура жүріп үйге келді. Түсті де үйге кірді қайғы буып, мұң басты тым күйініп жүрек суып. Бұл адам көп тарығар өмір еді, қайғы мұң жан жүректі кеміреді. Іс бітсе ойнап күлкі жан жұбатар, артынша қайғы торлап қан жылатар. Сүйгенін көрсе көңіл күлімдейді, қоштасар зары жүрек тілімдейді. Кездесу көңілді мәз өрлетеді, қоштасу қайғысы құр шерлетеді. Ажырап қоштасуға кім қиыпты, шері оның теңізден де тұңғиықты. Біреудің кеткен болса сүргінді ері, іздесер шұрқырасар бір күндері. Бәрінен жаман кетсе кейіп кебін, өлімнің таба алмайды ешкім ебін. Ажырау қысқа болар, ұзақ болар, өлген соң оралмастай тұзақталар. Осыны меңзеп жазған бар ғой бәйіт, оқысаң ашылады әрбір жәйіт. Шынымен ажырасқан өлі кетер, көрген жұрт көзден жасты мөлдіретер. Бар үміт тірі кетсе айырылып, амал жоқ өлі кетсе оған етер. Өгділміш ішті жеді демін алды, тік тұрып намаз оқып сұлық қалды. Еңкейді көк аспанның жүзімен күн, кеш тартып келе жатты ізімен күн. Төсекте ұйқы келмей аунай түсіп, қайғы ойлап көз жұмбайды күйіп пісіп. Жас төгіп сыртқа шығып ол сабылды, Жер жүзі қара мақпал мол жамылды. Ол жатты төсегіне кіріп үйге, қайғы ойлап толғанатын түсті күйге. Ай жылжып жер жүзінен әрмен асты, қап-қара қараңғылық жерді басты. Өгділміш көкке қарап жүзін сауды, еңкейіп үркер түннің жартысы ауды. Ол ұзақ көзі көкте тұрды қарап, қара түн түрілмеді жарық тарап. Азырақ мызғып алды сүйегі асыл, тағы да қарап еді көкке жасыл. Юпитер туып өрлеп ол тұрады, ол жалын ол шығарып жалтырады. Жетіген көтерілді аспан үсті, Сириус айғыр жаққа төмен түсті. Зауза да жерге жақын иді басты, күн шығып, жарық шашып нұры тасты. Жуынды, ол істеді күндегі ісін, оқыды таңғы намаз түндегісін. Алтын түс әлемді орап арай басты, жалындай қызыл-жасыл орайласты. Киініп, атын ұстап жеделдетті, үйінен ол сарайға жедел жетті. Сарайға кірді асығып, еңсеріліп, шақырды патша кірді бұл серіліп.